Цифрландыру барлық мәдениет пен ғылыми дереккөздердің болашағы. Мұндай пікірді неміс цифрлық кітапханасының директоры Франк Фришмут білдірді. Сарапшының айтуынша, қазір Германияда мұражайлар мен мұрағаттарды сандық жүйеге көшіру жүргізіліп жатыр. Мысалы, неміс цифрлық кітапханасы 24 миллионға миллион нысанға кіруге мүмкіндік береді. Нәтижесінде кез келген адам Германия туралы өзіне қажетті ақпаратты ала алады. Осы ретте Франк Фришмут қазақстандық мұрағат 2025 бастамасының қолдайтынын жеткізіп, неміс кітапханасының тәжірибесімен бөлісуге дайын екенін жеткізді. Біздің цифрлық кітапхананың арқасында Германияның мәдени мұрасын ғаламтор арқылы пайдалануға болады. 2012 жылы біз онлайн жүзінде қызмет көрсете бастағанда 24 миллион нысан цифрландырылған еді. Жобаны мемлекет қаржыландырады. Біздің сайтымызда көптеген кітаппен мәдени нысандар жинақталған, бірақ цифрландыру әлі жүріп жатыр. Ал қазақстандық жобаға келетін болсақ, халықтың мәдени мұрасын интернет арқылы қолжетімдету маңызды бастама. Ол ел мұрасын әлемге танытуға бағытталған. Бұл бәріне қызықты. Оны сондай-ақ өзгелдің мұрағатымен біріктіруге болады. Мысалға, Еуропадағы цифрлық кітапханалар бір-бірімен тығыз байланысқан.